Ey сәлем достар, сіздермен бірге мистер Мирас. Бүгін біз Майнкрафт түсіретін боламыз. Мен бірінші бөлім түсірейін деп жатырмын. Мен артыма қош келдіңіздер. Неге сен үйдің бәрін салып, бәрін барлық нәрсені тауып қойғансың десең, өйткені мен үйім салып жатқан кезде ол удалить етіп кетті. Сосын мен сол кезде бір зомби өлтіріп тастаған болатын. Сосын бүгін біз жителдер табатын боламыз. Бүгінгі бөлім достар, қазір ұйықтап алайық. Әлі болмапты. Достар, мен неге жителдерді бірінші бөлімнен бастап тауғым келіп тұрғанын айтайын ба? Өйткені маған анда-санда бір жителдердің дауысы естіледі, сол үшін. Қазір ұйықтап алғаннан кейін жителдерді табатын боламыз. Ей, ё-моё, сразу жүріп кетті ғой мынау. Кеттік, жителдер іздеп көру керек сияқты бізге, достар. Мынаның төбесіне шығып көру керек. Бұны мен салған жоқпын, өзі өйстіп салынып тұр. Мына жерлерді көру керек. Бізге ол өйстіп көрінген жақсы. Ана достар, ана жителдер таптым. Ё-моё, достар, ана жақта жителдер уже прикинь. Кеттік, таптық жителдерді уже, достар. Уже таудық біз жителдерді бастамай тұрып. Тезірек бару керек, достар. Я мына кішкентай жителдің бөпесі. Мынаны қараңыздар. Мына боқтар неге тұр, ё-моё? Суда жүретін зомби өлген сияқты, бірақ ол не жақта не істеп жүр, достар, өзі түсінбедім. Мынандай алла салайық. Пісіпті жақсылап. Мынандай ала салайық. Мынауды уж пісіп қойдым ба, или жаңа бері өйстіп тұр ма? Жителдің бөпесі әлі жүр, достар. Загрузка болып қалды. Достар, өйстіп загрузка болып қуатыны бар. Кей кезде реклама шығып қалуы мүмкін сонымен бірге. Тағы мынандай огородтарды көру керек. Мынау кітап істепті. Тағы только андай сияқты ғой, пшеница бар. Не істеп жатсың, жителі? Достар, мен сөзімде тұрдым. Жителдер таптым, достар. Енді үйге барайық. Үйлердің көп шығып қоямыз әлі, достар. Мына үйдің артынан бар үй, білемін бұны. Мына үйді де білемін, бұл андай верстак бар, кітаптар бар үй, бірақ кітаптар неге жоқ екенін түсінбедім, достар. Мына үй ше. Бұл өзі осындай ішінде орындығы бар, ішінде стол бар, кішкентай үй, оны білемін. Мынау да сондай үй. Мынау мынандай үй, бұны білемін. Достар, сау болыңыздар. Өз сөзім тұрғандай мен сөзімде тұрдым, жителдер таптым. Кейін екінші бөлімде көрсететін боламын, достар. Сау болыңыздар.